Үйіңізге яқшылық эфирде Ноғай Бөліктің ертектегі беру буын сізді таныстырғымыз келеді аған адем кеспісі бойынша тыс врачы, киіз басудың ұстасы Қырым Ноғайы Элмаз Аппазова. Көп болмай ол Қобан Ноғайларын йоқлап, Ноғай Даусы газетадың редакциясында озған Төгірек Спрада икон ауаслық пен ортақшылық етті. Мен бұй ерді яшалмадым, яслығыма тоя алмадым, ватаныма асрет болдым, эй, гөзел Қырым. Язалануға ұшырағанан себеп, копилларының бойында Қырым татарлары, Қырым ноғайлары өз еліне, ватанына асрет болып, ят топрақларда яшадылар. Солардың арасында Элмаз Аппазовадың да ата-бабалары. Элмаз Яйма Шуақ Самарканда туған, Ташкенттің Табиат университетін бітірген. Ама ерлі мүлет қайдай йоқ болса да, Өзбекистанға язаланған Қырым татарлар ем Қырым ноғайлар өз юртын күседілер. Сөйтіп, 1995 жылда Элмаз Аппазовадың әйелі өз юртына қайтып, яңы яшау құрып, аяқ үстіне тұрып басладылар. Алыштадан ескен елі өзіме Өскенімге көз яшым дүшті Мен бұй ерде яша алмадым Яшлығыма тоя алмадым Ватаныма хасрет болдым Ей гүзел Қырым Мен бұй ерде яша алмадым Яшлығыма тоя алмадым, ватаныма хасрет болдым, ей гүзел Қырым. Элмаз Аппазова врач болып әрекетлейді. Баленші йыллар ятелді яшаған қырымлар өз маданиятын, дінін, тілін сақлауға бары күш болымлығын саладылар. Элмаз солардың арасында. Қысқайықлыдың баленше қызықсынуларының арасында алтын еппен тігу, киіз басу, оны өрнеклеу болады. Бұ өнер арқалы мен ойымды, сезімлерімді білдіремен дейді Элмаз. Әуелде ар ноғай үйде киіз басқанлар. Өрнекленген киізді іргеге ілгенлер, үй ішінде ерге төсеуінлер. Бұнлерде киіз өнері Қырымда яңыдан өрленеді. Қол ұстасы Элмаз киізден намазлықлар, бүрклер, қалпақлар, фейслер етеді. Айтпаға қысқайықлы Қырым татарларының 19-шы өмірдегі намазлықларын яңғыртқан. Диван қызының көңіл сырын ача. Келінлер, ярелеріне севгі толы сатырларыны киев ұчқұрлары ұстыне алтын еплермен язғанлар. Бешік ортысы ұстындекі нағыш, тоңғы чевлят, ие жанмен бекленілгеніні білдіре. Парыл-парыл үлдіраған бала көзлері, яш ана нағышлаған зингін елджиярларыны мирақнен үгірене. Вақыт кетше, тағдырлер кітабы тоқталмай языла. Үлкен қызы нишанланды. Демек, Аллах ризасы іле Құран қапының орнегінде эсас омыр йолы. Несілер девамы белгілене. Бойвеліпле асырлар кече. Инжейіплернен, бимлернен сөзлер басмаға басыла. Мен өзімні чоқ бақытлы инсан саям. Чүнке әждатларымның йолыны ве милли нағышының ән-әнелеріна девам етем. Аллахтан істегім будыр. Туған ватанымызда
Азиз халқыма тынчылық, амандылық бер. Құранталарымыз сағлам, муабет, вечок балалы олсынлар. Көп болмай Елмаз Апазова Кобан ноғайларын йоқлап, Ноғай дауысы газетадың редакциясында озған йолығыста қатынасты. Сол күн мұнда сыйлық онақпан Распаға баспа министерствадың бөлік башысы Асхат Карасов, Қарашы Жеркеш Республикадың сыйлы суретшісі Кошалы Зарманбетов, яс суретші Ислам Курманов, баспа амалылардың МТ-телевидениедің журналистлері ортақшылық еттілер. Енді Ноғай дауысы газетадың бас редакторы Алтынай Атуова ашып, қонаққа хошлау сөзлерін білдірді. Бізде редакцияда әдетімізде төгірек столлар бар. Төгірек стол, біз со төгірек столларда сөйлейміз, мәселелерді шешеміз, өзіміздің ойларымызбен бөлісеміз. Міне бүгінде біздің төгірек столымыздың несі аты, еді төгірек столды бағыслаймыз. Біз халық өнершілікпен өзінің яшауын байлаған әдемлермен. Міне сондай әдемлер міне бізде бүгін қонақта. Йолығыста йылғанлар бірі-бірімен юық танысып, мүлет маданиятты сақлауға, ата-бабалардан келген өнер, киіз басу әдетлерді янландыру амаллар ақында сөз көтерділер. Всегда очень рады видеть братские народы нам, и это не только нагайцам, я думаю, всем народам Карачаево-Черкесии. Бізім юртқа келгеніңізге бек сүйінеміз. Сізің баслауларыңыз татымлықты беркітуге, байланысларды түзуге икон себебін тидірейік деп ойлаймын. Тез арадан біз сізді республикамызда өз выставкаңызбен сақлаймыз. Біз сізбен былтыр таныстық, танысқанымызға бек күйзелеміз, сүйінеміз, қуанамыз. Ноғай айтқандай, не десе біз қайтайтайым көп өмірлік тарихы болған мүлетпіз. Орта өмірлердің басынан алып, ноғайлар Евразия кеңілігінде өз егітлерімен, өз өнерлік ұсталықларымен, яратушылығымен бек кең танылған халық. Сөйткенде, бүгінде де Аллаға шүкір тамырларымыз бар қайырды де, Аштарханнан алып Қырым Республиканына дейін кең яйылған ноғай шөйлерінде біздің халқымыз яшайды. Міне сіз сол ұсталардың бірісі бүгінге Қобанға келіп тұрсыз. Арбатында сосы жолығушыларымыз біздің беркіп барғанын сағынамын. Сіз бізге келіңіз, біз сізге барайық. Қайдам сосындай выставкалар етіп, міне өнершілеріміз бар, жазушыларымыз бар, қайдам журналистеріміз, әлімдеріміз бар дегендей. Ұсталарымыз көп Аллаға шүкір, біз аз санды халық болсақ та өз өнерлігімізбен айтылған халықпыз. Тереклимек тебе. Такой центр есть, нельзя сказать, что это просто книжная лавка, это настоящий центр культуры, ядро. Асет Калакаева, да, она является ее хозяйкой, руководительницей. И она меня познакомила с вашим войлочным мастерством. Я сразу прям влюбилась, орнаменты меня заинтересовали. И вот она представила вот эту вот книгу, которая с большим удовольствием в нескольких экземплярах привезла в Крым, дала нашему руководителю творческого объединения. И хочу похвастаться, что вот на предстоящей выставке одна наша мастерица, основываясь на этих орнаментах, представит панно. Так что приезжайте, мы вас с удовольствием познакомим. Ноғай өрнек өнері деген кітаптағы өрнеклерге негізленіп, Елмаз Апазова Ноғайдың кезлеріндегі өрнеклерді табақларға, тепшеклерге көшірмеге ой еткен. Елбетте, бұқылықты мен ялғыз бажарып болмаймын. Ярдамшыларым бар дейді қысқайып. Гуль – это роза, раскрывшаяся, да? Это бадемчик, знак молодой девушки. Гуль – это знак замужней женщины уже. Гвоздика – это знак человека в преклонном возрасте. Такие капельки – это берекет. Вот. Эта тарелочка называется дувалык. Вот, например, это имеет название «свет знаний». Линии – это бордюры. И постарались все эти орнаменты вписать в круг. То, что налагалось как бы на прямоугольные ковры, да, вот вписали в круг. Автор орнамента, наш очень известный художник, он настоятельно рекомендовал, как он это называет, привнести воздух.
потому что степи — это просторы, это цветение, это передвижение воздуха прозрачного, это огромное звездное небо. Ноғайдың белгілі суретшісі, сыңар мүсіншісі Қошалы Зарманбетов келген қодаққа ноғай өрнеклердің манесі, түслері, не затты білдіре таған ақынды толы хабар берді. Оларды бар сакральны деген айтқан түслер, түс, бояқлар ноғайларды. Өрнеклерді, сіз айттыңыз, төменде ақ барды, о бізді қамақтара ұқсайды. Жүргенде им ақты снегіде негеде сәру ақтыстан басынады яшаудың тазалығы. Сосын ақты болғанары. Осын керек жасыл түс, көк түс, қызыл түс. Негесе бізде ноғайларда болған қайырда тұрамыз біз. Сонда түсі болған. Ақ ноғай деп не үшін айтады? Бұл қыстық бет. Суық бет. Сонымен түсі ақ. Бояқ яқтан. Астрахан беттері қызыл, Дағыстан беттері де ясыл. Ол сонымен де білінеді бояқлар. Мен оны өзімден айтпаймын. Бізде болған бек күшілі суретші, мен оны янды жүрген бала болып, сыражының батырыпты, еліне тілі осын жатқан жері. Оныға бәрекет айтытан болған. Мұсакаев шағын бұл өрнектен кітаптарды, бәрі өрнектерде бар. Өзі жинамаған бәрінде. Сау болсын, сол шығарғанына. Сонда сізге көрі онда бұл не яғынан бағалы өрнектер, бұл бұрынғы біз өрнектер. Яс суретші Ислам Құрманов болса, Илған Ларман сүйінішімен бөлісті. Ол YouTube-та «Естелік-есте яшайды» деп канал ашқан. Онда ноғайдың әуелгісі мен байланыслы көп хабарлар бар, деді ол. Біздің ноғай халық бұрынғы адамдар, ноғайлар халық. Көптен келетір адамдар. Сөз атты өтпей керек. Арнамент болсын, біздің суретлерді көрсетпей керек. Войлок болсын, соны өтпей керек. Қалдырма керекті оны. Етілген затты өтпей керек. Бар болған болса да соны бастанайды етіп, халық көрсін деп. Мен мұны өзім суретуші, өзім жүремін. Музейлерді неді жүрем қадырып қарап, біздің ноғай мүлетті неді қарайым қалай кейімлері болған деп. Өзім қолымның келген затты етемін. Ару етем деп айтып болмайым, мақталмайым, просто еткен затын етемін. Бір зат болар деп ойлайым, біздің халқымызға бір зат қалар деп, біздің басымызға, біздің балаларымызға есімізде қалар. Сондай құлық етемін. Ондай өрнеклерді кішкей баладан мен көргенмен тепшек сынып, нетіп, мына өрнеклер соны есіңе келеді. Сондай өрнеклер болған, ондай өрнеклер действительно. Ендігісі яңыдан мұтылған еді, яңыдан бастадыңыз, құлыңызды айтып, құлыңыз өр барып, бүгінгі сөйлеген сөздер бос кетпей, алдыда түркі әру кетімсілер болғандай Аллах әтсін. Бұрынғыдан келген ұсталықларды сақылап, келек арқаларға да оны көшірген зат, бек әру зат деп білемін. Елмаз, сізге сау болыңыз деп айтамын, мұны деп. Міне ноғайдың өрнегімен сіз міне деп қарағанда түрлі үртларда ешайтан ноғайларды біріктірес сүйткенді ортақ байлығымыз, ортақ маданиятымыз әнді де көп өмірлер ешасын. Сонды әдемлер ақ ниетпен алып барадылар сонды кие істеді білемін. Елмаз Апазова «Чатырдақ» деген ямағатшылық біргуының, Қырым тарапы деген выставкалардың қатнасушысы болады. Өрнеклеу мен қызықсынуман байланыста қысқа яқлы, дайым да, елкезуде. Сөйтіп ол қапартып Алғар, Ингушетия, Дагестан, республикадың ноғай районын йоқлап, киіз ұсталарыман айқасып, мастер-класслар озғарды. Сіз келеттен хабарды мен әлі бір имартта Алтынай Юнусовнаман сьомка болғанда есткен едім.
Алтынай сой тыпыр ая күйе болып, нато көрік столға адамларды жимаға, яратушылық бен, өнершілік бен, қайрлейтан адамларды жимаға шалысты, әмелбетті. Енді сондай заманда біз біргеміз, енді сондай заманда біз бір-бірімізді табамыз деп білемен мен. Мына Қырым енді Россиядың субъекті дегенде бізбек сүйіндік. Не десе, мажалар енді жоқ. Ноғайлар 5 субъекті яшайтан дейтан еділер алдын Россияда енді 6 субъекті деп қатырып айтпа боламыз. Мен бір кере барғанмын тек Қырымға, ол біле болсаңыз сіздің бізім деп айтамыз белгілі Ирау Дилавер Османовтың мерекесіне барған едік. Сондай бір байрам еттілер бізге, сөйтіп бізді мына жоғары өлшемде жолықтылар, төбеміз аспанға етті. Онан мұталмайман еш Исмет Шейхзаде, сізің суретшіңіз, әлім. Оң ман расқанымызды, оң ман тарихлық бірнеше цикл передачалар еткен едік біз. Мұндай айқаслар бек керек. Мұны сөйле, сіз көрсеткен нелерді, тепшеклерді қараймызды. О, мұна бізім байлық, бізім халқтың байлығы алдын кейзілерді еденді, тепшеклерді. Мұны асан айтқандай қайырды деп осын, тек болсын, тек өлмесін, тек оғалмасын. Сіздің мына эдитан затларыңыз Ноғай халқына, қайда мәдениетіне бек икон қосым. Міне, бұны тепшіклерге қарап, прям сұқланаман, честно говоря. Міне, көп адамдар бізге мына жұртқа келсерде, міне, сувенир деп бір зат іздейлер. Әкетпеге біздің жұртта бренд такой, знаете? А мынауда бір Ноғайдың өзінше бренд, как бы любой адам зақтан кезін, тысқыралдан кезін сүйіп алады ғой дейді затларды. Соның үшін мен пока білмеймін сіздің мына затлар неге поток деп айтсам салынған или қайтып құры заказ бан етілемін, біреу тілесе десіп или қайтып мында кейінлер, мен, например, сондай сұрағым бар еді сізге. И қай міне эдитан затларыңыз көп, и сіздей адамдарға шейх деп айтылады дейді. Может, сіз өзіңіздің ақшаларыңызға, қайдан өзіңіздің амалларыңызға кәрлейсіз ол затлармен. Түрлі жерлерде боласыз. Сол басылған істеріңіз көтере өр барсын ия алла. И әрдайымда қуанышқа келіңіз бұнда. Я как раз таки тот ребенок, который ползал на войлочном ковре. И это поистине не просто самобытно, это довольно-таки своеобразно. Другой дух, другое веяние, другое чувство. Крымские татары и мой народ, побратимы, не просто по языку, по религии, но еще и по тому, что мы пережили. Вот такие репрессии, такие лишения, 30-е годы, 40-е годы всех нас лишили много чего. Национальной самобытности многих лишили, много чего лишили, поэтому я считаю, благодаря таким, как вы, по крупице, даже если не прям восстановить, но хотя бы у нас есть возможность это не потерять, чтобы мы могли хотя бы частичку того, что было, донести до следующих поколений. Йолығыстыңызында Ноғай дауысы газетадың Мәметеке журналдың редакторлары Алтынай Атубай, Масан Найманов сыйлы қонаққа мүлет өнершілігін сақлау үшін бажаратаған ісіне мүсіреуін білдіріп, яқшы елді орап, разылық қатты ұзаттылар. Тереклі мектеп ауылынан Жамиля Аманбаева білім балады тербелайды деген республикалық конкурстың ең үшісі деп танылды. Жамиля Ноғай ел балабауында Ноғай тілден дерсілерді жүргізді. Балабауларда Ноғай тілін сүйдіріп, тіл байлығын сақлаудың қарыншығын тербелаушымын танысыңыз. Оқып қараш, бұятлауды қалай үйренме болады? Күт-күт-күт деп ақтавып, шипелерін шақырды. Шақырды, ем санады. Бір, күн көзіндей сап-сары. Екі, көкшіл көктей ұспайы. Үш, қанаттарын тек мұры. Дөрт, сақалы, ем ақбаслы. Бес, ұзыл бөлкілі, кекелі, кішкейтайым тыңлалы. Бұятлауды айтқан заманда балалар түсімен тауықты да біледі. Ағы күн шипелерін түсімен санағында сары, көк, қанатлары тек мұры деген заманда олардың көз, орысша айтқанда зрительні да көреділер олар. И естілерінде қалады олардың мұры деген құба екені,
шипилерин санымен білген заманы 5-ке дейм. Бұл бізді сабақ 4-5 ясында балаларға санымен үйрет басылағанда сонымында келісілі ярайды. Бармақлар санымен сурет болмаған заманда бармақлар ма санымында етеміз. Уяндылар бармақлар, тартылдылар, созылдылар, бір-бірісін сағынып, құшақласып алдылар, орынып сол құлыққа ұйқағысын көрділер. Кішке кітаптың ішінде әрбір елдің шағына да ятлауыр бар. Күз ақында, қысы, язлы ақында, яз ақында балар не зат екенін көрсетеді. Зықырдады үргенде, қар ұшып қонды бетіме, қар ұслайым мен дегенде, елі қолдан сескенме, тымалақлап қар сені, қарлы қызды ясайым, төгірікке біз тұрып, ойын күлкі баслайық. Балалардың тіл байлығын ашар үшін ноғайша үйді әйелді баслап сөйлеп баслау керек. Неге десе әйелдің келеді балалар орыс тіліне сөйлеп, соға көрі мен тілеймін бізім аналарға, аталарға, балалардың артынан келгенде де аман орыс ноғайша сөйлеңіз. Кей бөркіңді, кей бәпшіңді деп ноғайша айтсаңыз, бол бол деп ноғайша айтсаңыз, балалар тез аңлайдылар. Бал юлдаслар, мен сізбен аманласаман, күдіңіз етіміз кет олсын. Яқшылықпан қалыңыз.